Баланы 6 жастан мектепке беру туралы заңдағы норманың аяқ астынан жүзеге аса бастағанына көптеген атана дайын болмай шықты. Биыл бірінші сыныпқа баратын бала санының көптігін күтетін кей мектептер тұрақты тіркеу талап етсе, балабақшалар 6 жасқа толған балаларды қабылдамаймыз деп жатыр. Енді білім және ғылым министрі баланы 6 жастан мектепке беруге міндеттемейміз деді. Бірақ норма бойынша 7 жасқа жеткізбей, бірінші сыныпқа беруге кеңес береді. Министрдің өзі баласын мектепке 6 жасынан апарып, қазір өкінбейтінін айтады. Сөзінше осы жаста баланың дамуы өте жылдан болады дейді. Өткен оқу жылында ата-аналардың 80% баласын мектепке тура осы 6 жастан беріпті. Ал бірінші сыныпқа дайын емес біз дегендерге міндеттеу жоқ. Ол үшін ешқандай айыппұл қарастырылмаған. Адрестік құжаттар әкелу деген әртүрлі сұрақтар болды. Бұның бәрін біз жойдық. Бұны сұрамау керек. Жалпы нақты сіздерде айтып отырмын ғой. Сіздер жалпы осыны сұрап жатыр осы қалада деп айтқан мәселе өте қиын. Сізден нақты бір мектеп бойынша, мына мектеп бойынша осындай құжатты сұрады. Неге десеңіз, онда сол мәселемен біз айналсайық.